Ассалаумалейкум, құрметті қазақ елі. Мен бақыт құшағында Ердос Қанаев. Жасымыз енді 40-қа таяп қалды ғой, мысал үшін. Өмірдің жақсылығында, қиындығында, ашысында, тұшында көріп келе жатырмыз. 2 жыл бұрын бәрі біледі ғой, біздің үлкен ұлымыз қайтыс болды. Отбасымыз сондай кризисіне неге түсіп қалды. Сынақтарға ілініп қалған сәтінде сенің жаныңда болатын, сенің жаныңды түсінетін бір қасындағы жарың. Қазір балаларым әкесімен бірге қыдырып жүр. Мен соларды алып кетуге шықтым. Өкінішке орай мен олармен бірге қыдыра алмадым. Арстан, Арстан! Симба! Подъем! Подъем! Қанай бабамыздың ұрпағы интервью беріп жатыр бүгін. Қанайтар квартеті. Привет, так вы здесь. Ұлы бақыттарының бірі бұл ата-ананың жалпы жанымда болуы. Аллаға шүкір ата-анам көз алдында. Уақыт бәрі бір орында тұрмайды ғой. Кейде ата-анам мен ауылда тұрады. Жандарына барған кезде жүрегім бірде бір қуанам, бір мұңайам. Өйткені Аллаға шүкір әйтеуір жақсылығын жасауға тырысамыз. Бірақ көз алдымызда сол қартайып бара жатыр да. Сол жағына кішкене жүрегім ауырады, мұңаям. Әрине бұл дүние енді ешкімге бір мәңгілік емес. Екінші бақытты мен осылай түсінемін өзімше. Одан кейінгі бақытым осы отбасым. Алланың берген осы 3 балам бар. Үлкенім Диасыл, одан кейінгі әкесінің жүрегі Асылым, одан кейін кішкентай кенжеміз Ахмет. Жасымыз енді 40-қа таяп қалды ғой, мысал үшін. Өмірдің жақсылығында, қиындығында, ашысында, тұшында көріп келе жатырмыз. Жалпы қандай жағдайда болғанда да осы бір қиналған сәтіңде, бір мұңайған сәтіңде, сондай бір сынақтарға ілініп қалған сәтінде сенің жаныңда болатын, сенің жаныңды түсінетін бір қасындағы жарың. Жалпы ана баяғыда үлкен кісілер айтушы еді, жасың өскен сайын, бала шағың өскен сайын, сол бала шағың үшін өмір сүретін болып қаласың деп. Енді бойдақ кезде, жас кезімізде оны түсінбейтінбіз біз әрине. Бірақ қазір бала шаға, балапандар өскеннен кейін алды мектепке барып қалды. Бұл кісілердің уже алдағы өмірлері алаңдатады да біз үшін, мен үшін мысалы үшін. Бала өмірге не үшін келеді десе, бізді тәрбиелеу үшін келеді екенді. Мен осыны түсіндім өзім. Бала бізді тәрбиелеу үшін. Өйткені бала бізге қарап тәрбиеленеді ғой. Сол үшін сен өзіңді бірінші тәрбиелейсің да. Жақсы әке болуға тырысасың, жақсы сөйлеуге тырысасың. Әйтеуір адам кемшілік болған екен бір жаман қылықтар болмай тұрмайды, сондай нәрсені көрсетпеуге тырысасың. Өзі қоғамнан абай атамды айтпақшы, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін таптауар қалам деп, сол өзінің бір орнын тауып, қазақ халқына бір жан ашайтын, әділеттілікпен, намыспен бір елдің қамында жүретін бір азамат, азаматшы болып өссе екен деген арманмен осылай ұрпақ өрбітіп келе жатырмыз. Бұл да бір бақыт екен. Өйткені енді бұл бақыттың дәмін мен қашан сезіндім. Үлкен ұлым өмірге сол бір сынақпен келген кезде. Енді оны өздеріңізде білесіздер. Жалпы баланың дені сау болып, көз алдында ойнап жүргені, жалпы тілі шыққаннан бастап жаймен шүлдірлеп, еңбектеп жүрген барлығы бұл да үлкен бақыт екен. Жалпы бақыттың құшағында дейді ғой, мен осы бақыттың құшағында өмір сүріп жатқан адамда. Енді жалпы ғалымдар жалпы бір ортақ бір түсінік беріп кеткен бұл бақыт деген нәрсеге. Бұл бақыт деген не деген кезде жалпы жүректің тыныштығы деген. Жүректің тыныштығы деген ортақ пікірге келген екен. Жалпы мен бұл сөзге 99.9% қосылам. Сенің отбасыңда, әрі сенің айналаңда және сенің еліңде тыныштық болып тұрса, бұл ұлы бақыттардың бірі. Жалпы осындай бақыттың ортасында өмір сүріп жатқан адам. Менің атым Ердос Алдиясыл, жасым 8-де,
Мен өзімнің бір жасынан бері қызық болдым. Үйдегі екі телевизор сындырдым, барлық тарелкаларды сындырып тастағам, шкафтарды ақтардым. Тағы да өзім телефонымды сындырайын дедім. Ол мен сияқты бұзық, бірақ қатты емес. Асылым ол әкенің қасында болған, слишком қатты еркілдік кетеді. Әке жоқ кезде ол кейбір кезде апа мен мамаға ұрсады ғой. Шын айту керек, мен үшеуімен бірден шықпаймын. Шықсам тек есік алдың магазинге ғана барам, болды басқа жалып, машинаға алып, қалаға қиындау. Енді қызыммен, диаспен ғана шығалам, өйткені енді екеу үйреніп қалған, мектепке апарам ғой. Садикке, мектепке апарам, екеу үйреніп қалған. Мына кісімен шығу өте қиын. Бұл енді айттым ғой, апасының баласы. Бұл есік алдына шыққан кезде болды, апаға барам дейді ғой. Өзі көшеге шығам деп жылайды да. Сөйтіп жарайды кеттік деп машинаға салып шығып баратсаң, есік алдына шыққан кезде апаға барам дейді ғой. Сонымен заң жоқ бұл кісіге. Е, ұрыса алмайсың. Мен ана кейде не қыламын да? Ана жаңағы келіншегім айтамын да, біреудің баласын ұрсамайды дегенсің деп айтамын да жаңағы. Өйткені апасының баласы ғой енді. Сол кішкене толғаннан бастап апасы жанын алды, содан әлі күнге дейін апасының жанында. Жалпы бізді мойындамайды. Сол бүгін съемка деген екен ғана бірге қазір паркке барамыз деп әйтеуір алдап шықтық енді. Алдағанда енді алдаған емес, бірақ ақиқат қой, паркке баратынбыз. Сөйтіп паркке барамыз көрініп шықты. Айтпесем, үшеуімен бірдей жүрмеймін. Бақыт құшағында Ердос Қанаев. Біз бүгін Алматы қаласындағы хайуанаттар бағына балапандарымызбен келдік. Алдағы қызықты бізбен бірге тамашалаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Кеттік онда? Кан, Яс, сен қайдасың? Асека, кел аға, кел. Бәріміз привет дейміз. Ахмет қайда? Енді көрдің Ахмет. Ал кеттік онда, көрейік, не бар екен. Қазір балаларым әкесімен бірге қыдырып жүр. Мен соларды алып кетуге шықтым. Өкінішке орай мен олармен бірге қыдыра алмадым. Үйдегі жұмыстарымнан босай алмай, балаларым әкесімен бірге жеке кетті. Үйде Ердос өте жұмсақ әке. Ол халық қандай мейірімді, сондай өмір күліп тұратын адам ретінде таныса, ол үйде де дәл сондай. Жоқ деп айта алмайтын әкелердің қатарынан мен керісінше қатал анамын. Нақты керек жерінде былай бет алват қабақ түйіп, ондай көрсете бермейді. Үйде көп болмағаннан кейін балалармен уақытын барынша көңілді, сондай мейірімге, махаббатқа толы етіп өткізуге тырысады. Ұл балаға кішкене қасқабағын көрсетеді арасында, ал қызына ерекше махаббаты, мейірімі төгіліп тұрады. Сосын мен ұстайын. Жарайды мен өсті. Міне, Ахмет ұстайын дейді. Саған да қызық па бұл? Бұл саған да қызық па? Әні. Ахметтің жалпы мінезі басқа балаларға қарағанда басқаша, өзінің айтқанын істететін, өзінің қалауын, не қалайтын білдіре алатын, сондай кішкентайынан өзінің ойы бар екенін білдіретін, сондай ерекше бала ол. Ахмет, саған орналатыр ма? Қайсы? Әне қара, күрке тау құмай дейді. Көрдің ба? Құрметті достар, біз қазір күрке тау құмайына келіп жатырмыз. Асека, қандай мықты екен? Ана жағы қара, иә? Жүр келесің көрейік онда. Жүр, Ахмет. Ал, құрметті достар, біз қазір арыстан көрге, арыстан ба жолбарыс па? Арыстан екен. Яс, қорықпайсыңдар ма көргенге? Асылым сен ше? Жоқ. Ахмет, арыстан көреміз ба? Кеттік онда, ал кеттік. Қайда арыстан? Ана ұзақта. Қайда? Қайна? Қайсы? Мен жатырмын. Ақе, бұның аты Симба. Симба? Кім айға ұқтамады? Ақе, ұл ұқтамады. Тұрмай ма сонда?
Арстан, Арстан. Симба. Подъем. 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 Мә, Арстан. Арстан деген кәдімгі. Хайматтар бағының как будто бір анау Not Gay Wild бар ғой, соның ішінде жүрген сияқты не бір нәрсені көрсетеді ғой. Арыстан. Енді бияқты біз сыртында жүр, олар кәдімгі ішінде, машина ішінде отырады. Не бір? Бұяқта еще буйволдар, ана не бір қызықтар. Ахмет, естімейді ғой сен. Менен жалпы не сұраса да, әкелеріңнен рұқсат сұраңдар, әкелеріңнен сұраңдар деп мен стрелканы әкелеріне қарай бұрып жіберем. Бәр нәрсені әйел адам шеше берген болмайды. Қандай жағдай болмасын, әкелеріңнен сұраңдар деймін. Бұл да ары қарай әкесі рұқсат бере ма, бермей ма, ол Ердостың өзінің еркінде. Бірақ көбінесе барлық айтқан мәселелерін, жаңағы сұраған заттарын, еркектерін бәрін көтереді. Әкем, мынандай. Ал. Әкем, қана. Бұя, шар. Нау. Маған мынандай. Екеу. Екеу. Ә, баламен жүрсең осы ғой. Тек тон аласың ғой. На. Әкен, ауданды ғой. Кел. Біз енді бізге көрмеген нәрсе қызық қой негізінде. Түйені өзіміз күнде көріп жүрміз, аттың үстінде өстік. Сиырды енді әрбірде сиыр бар, қой бар, олар бізге жалпы енді қатты қызық емес қой. Міне мынандай біздің елде жоқ, осындай бізге осындайларды қызық деп ойлаймыз. Кел, балам, қарашынан қара, мына жақтан. Спокойный, ол просто жатады бұлар. Анау қазақта сөз бар ғой, жүре берсең көре бересің деген. Сол айтпақшы, зоопарктың іші де тура сондай. Жүре берсең көре бересің, не бір? Ал. Кімнің құлағы? Ананың. Бәрінің құлағы бар ғой. Жүр, басқасын көрем тағы. Жоқ, кім? Қайсы? Ол не де ол? Ол деген андай ленивый, знаешь, да? Шіркет. Өмірімде бірінші рет тілге беріп тамақ берейін деп жатырмын. Алла алла. Көрейік енді қандай қызық болатын, иә? Кеттік. Негізі жақсы қасиеттер өте көп оның. Ренжімейді, көп ренжімейді. Анда санда бір ренжиді, бірақ ол өте сирек болады. Я еркек ба деп айтуға болады. Көбінесе оның істейтін жұмыстарын менің әкем істеп береді. Мен Ахметім қорықпайды. Әні, до конца. Әні. Молодец. Бақыт деген осы, бақыт деген осы кісілердің қасында бірге жүру деп ойлаймын. You like it. Move it. I like to move it. Слух үшеуінде де бар деп айтсам болады, бірақ өнерге әкесі бергісі келмейді. Өнер жолы қиын дейді. Өнер жолына барып қажеті жоқ дейді. Енді білмеймін ғой, енді өнер жолында ол не көріп жүргенін. Жалпы үшеуде ынталары бар, бірақ әкелері рұқсат бермейді. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Аллаға шүкір, иә, өздеріңіз. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Жүріп кетсі басақ. Жақсы, жақсы, келіңіздер. Екен тұрсай. Абайла балам. Бәр. Екен. Қалай, жақсы қыдырып жатырсыздар ма? Жақсы, жақсы. Ұнап жатыр ма? Петропавлдан келдім. Петропавлдан? О, әні. Солтүстік Қазақстаннан келіп жатыр. Бір аяқпен тұр ма? Бір аяғын жинап алған ғой. Енді не ап аяқта. Қараңыз, бір аяғын жинап алады екен мына қыз. Екіншісі шығарып тұр ана. Иә. Мен балаға мындай, сен мына оқуды оқы, сен мына жолмен жүр деп айтуға қарсымын. Өйткені
мен өзім әкемнің айтуымен заң факультетіне түсіп, заңгер мамандығын бітіргем. Оқып шықтым, бірақ бір күн тұрмақ, бір сағатта ол жұмысты істеп көрмедім. Жалпы бала езімнен мен тіккенді ұнататынмын. Ата-анамнан дизайнер оқуын немесе сондай тігінге қатысты оқуды оқиыншы деп сұранған кезде ол кісілер рұқсат бермеді. Өздерінің ойындағы адвокат боласын, сот боласын деген бұрынғы стереотиппен сондай оқуға түсірген мені. Бірақ ол жол маған бұйырмапты. Бәрбірде өзімнің балалық қабілетім дегеніне жетті. Қазір тігіншімін, өзімнің киімдерімді жаңағы тапсырысты алып тиемін. Сол үшін мен балаларыма, сен экономист боласың, сен қаржыгер боласың деп, ондай өздерінің қалауынсыз оқуды оқытым келмейді. Өздері қандай бағытты таңдайды, сол бағытта қолдау көрсетуге дайынмын. Ердоспен де осы мәселені талқылаған кезде, енді ол көбінесе жаңағы, енді ол менен 7 жас үлкен болғаннан кейін оның ойы әлі де сол бұрынғылардың қатарына келет кішкене. Ондай ақша көбірек әкелетін жұмыс болса, жаңағы или мұғалім болса, экономист болса, немесе адвокат болса деген сияқты бір кішкене ойларға кетіп қалады. Бірақ мен барынша түсіндіруге тырысамын оған. Балалар өздері болашақтарын өздері таңдау керек. Өйткені біздің таңдап бергеніміз оларға 100-ден 10 шығар ата-анасының таңдаған оқуымен жұмыс істеп кететін ары қарай жалғастырып. Көбінесе жастардың бітірген оқуларының дипломдары үйлерінде жатып, өздерінің қабілеті қай жағынан қабілеттері бар, сол салаға кетіп жатады. Айтпақшы, мен магазинге кіріп шығайын, сұхбатымызды сөзін жалғастырайық. Біздің әдеттегідей балалардың киімдері таза тұрмайды, әсіресе тамақ ішіп болғаннан кейін майлы дақтарды осы порошок қана кетіреді. Сондықтан үнемі осы тайтты қолданамын. Кеттік енді, сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Жұмысыма келгенде көзқарасы оң, ешқандай жұмыс істеме деп айтпайды. Әзірге үйдемін, үйде бөлек өзімнің жеке кабинетім бар. Бірақ болашақта енді ателье ашқым келеді. Енді барынша ерді сол жағынан көмек береді деп сенемін оған. Және де сол бағытта жұмыс жасап жүрмін деп айтсам болады енді. Оның ойы мен үйден тыс жерде, жаңағы ательеде, басқа жерде жұмыс істесем, жаңағы үйде көп болмай кетесің, балаларға көңіл бөлмей кетесің деген осындай ой ғана оны жібермейтін. А былайынша маған жұмысыма қарсы емес. Свободный график дейді ғой, енді өз-өзіме бастықпын. Осындай жұмысты істеген қалайды енді. Үйден тыс әлі жіберуге дайын емес. Соны түсіндім. Үйде тіге берші деп айтады мен көбінесе. Сол үйде жүргенімді қалайды. Айо! Үкен ғой? А? Айо! Қандай үкен мынау? Жануарлар тамақ беруге тыйым салынады дейді. Аты қалай екен бұны? Қарашы, қандай дәу айо, иә? Қарашы. Айо! А? Тынағы вообще немене ұзын бар? Айу! Айу! Қараңыз бұл. Үйі бар ма? Үйі бар, иә, үйі бар. Айу!
тынақтар де. Екішкен тайған. Тынақтар, мұнан деген қарас. Ласаға. Жалпы сенің отбасың үшін шынмен жаны ашитын ол жаныңдағы жарың. Сен үшін жаны ашитын жарың. Жаңағы бір жерің ауырса да қасыңнан табылатын сол жарың. Ата-анамыз енді әрине олар да уайымдайтын, жаны ашитын жандардың қатарынан ғой. Бірақ дегенмен ол кісілер бөлек отбасы, біз бөлек отбасы болғаннан кейін қасыңдағы жарыңнан артық жаны ашитын адам жоқ екенін уақыт өте түсінеді екенсің. Екі жыл бұрын бәрі біледі ғой, біздің үлкен ұлымыз қайтыс болды. Сол үлкен қайғыдан кейін екеуміз кішкене стресс алып, отбасымыз сондай кризисіне неге түсіп қалды. Бір-бірімізбен сөйлеспей, әргім өз әлеміне кіріп, ол өзімен өзі, мен өзіммен өзім, сондай кішкене қиын уақыттарға тап болдық. Бірақ оның бәрін сөйлесу арқылы шешуге болады екен. Алла Тағала бізге тіл мен ауызды бергеннен кейін, ол нәрсені дұрыс жағына пайдалану керек екен. Жалпы отбасында барлық мәселе талқылау арқылы ғана шешіледі. Соған көзім жетті менің. 13 жыл болды біздің үйленгенімізге. Осы 13-ші жылда түсінгенім, қасындағы жарыңмен қандай мәселе болсын. Көңіл күйің жоқ болса да, бір жерің ауырып тұрса да, бір мәселе шешілмей жатса да, жасырып қажеті жоқ. Барлық нәрсені ашық айтып, бірге шешуге тырысу керек екен. Сөйлесу арқылы бүкіл мәселені шешуге болады. Орынсыз бір-бірімізге ренжи бермейміз. Қазір бәрін солай сөйлесу арқылы шешіп аламыз. Енді бірінші қадамды Ердос жасайды. Көбінесе. Мінезім тұйық. Бір нәрсе ұнамаса да, бір нәрсеге ренжісем де, оны бетіп ашық айтып жеткізе алмайтынмын. Қазір соны айтуды үйрендім. Жалпы мінезім сабырлы деп айтат мені Ердос. Сабырлығыңын айт деп. Жаңа айтып кеттім ғой, енді біз отбасымыз үлкен стресс алып, сондай қиын сәттерден өтті деп. Сол сөйлесу арқылы сыйлық қалайтынымды айтатын болдым, не қалайтынымды айтатын болдым. Қазір сұрамасам да сыйлықтар өздері келе беретін болды. Жалпы әйел адам ол ішінде өзінің не қалайтынын ол күйеуі былай біліп алатындай ол көріп келемес. Бізге Алла Тағала ауызды бергеннен кейін біз не қалайтынымызды айтсақ, оны жаныңдағы жан-жарың естейді ғой, содан кейін ол ойында жүреді. Ойында жүргеннен кейін ол әйтеуір бір күні сол сенің ойындағы затты алып келеді. Сол үшін қандай жағдай болмасын, айтуға тырысу керек. Сөйлеп үйрену керек, сұрап үйрену керек екен. Қазір сыйлықты сөйлесудің арқасында сыйлықтарды қазір сұратпай алып келетін болды. Әні піл. О, піл! Қарыс, әне деген. Білесің ба, біздің машинадан да ауыр екен? Тесіл, білесің ба? Білем. Біздің машинамыздан да ауыр ғой. Конечно, біздің машинадан үлкен жоқ қой. Қорқынышты деген? Ахмет. Саған қорқынышты емесе? Ой, сен пілді қорқытасың ғой сен. О, ана қара бізге қарап тұр. О, пәке. Қайдағы пәке? А? Піл ғой енді. А, құрмет достар, анау біз не көрмет зоопарктегі пілді көрдік деген әңгіме болып отыр ғой осы жерде. Қараңыздаршы. Мәссаған. Қарашы? Е?
Ахмет, қазір нан пілге береміз наста. Ана пілге береміз қазір нан. Мен берейін. Сен мен. Ал құрметті достар, қазір енді біз пілге тамақ беруге кірейін деп жатырмыз. Өмірімде бірінші рет пілге беріп тамақ берейін деп жатырмын. Алла алла. Көрейін қандай қызық болатынын, е? Кеттік. Бұл Азия пілі бойы есептеледі, яғни бұл қолға үйренген жабайы емес, сондықтан қатты қауіпті емес деп айтсақ та болады. Енді әрине бұл үйретілген ат сияқты емес, қанша үйретілсе де одан зиян емес деп те айтуға болмайды. Жақсы қасиеттер өте көп оның. Ренжімейді, көп ренжімейді. Анда санда бір ренжиді, бірақ ол өте сирек болады. Мейірімді, және де қамқор. Ол біреу туралы жаман немесе бір қате пікір айтқан естіген емеспін мен жалпы. Маған мем айтып отыратыны, өзің дұрыс бол, басқа адамның ақысына кірме, басқа адам жайлы айтпа, жамандама, ғайбат айтпа деген осындай жақсы қасиеті бар, артық сөйлемейді. Бізде дастарханның басында анау бүйтіпті, мынау сөйтіпті деген әңгіме емес, керісінше балаларға қалай дұрыс тәрбие берсек, мына үйдің мәселесін қалай шешсек, мынаны қалай дұрыс десек болады деген мәселелер көбірек талқыланады. Үйде ремонт болып жатыр, иә, бірақ Ердос ол жерде тек спонсор ретінде жүр. Аса оның уақыты да жоқ, ол ремонтпен айналысатын, ремонттың ішіне кірісетінде оның уақыты жоқ. Уақыты бар болса да ол Ердостың екемі жоқ ондай жағынан. Ол жағынан маған өзімнің әкем көмектеседі. Әкем екеуміз басығасында жүрміз. Үйіміздің жөндеу жұмыстары Ердостың ақшасымен, бірақ Ердостың қатысуынсыз өтіп жатыр. Иә, еркекеу ба деп айтуға болады. Көбінесе оның істейтін жұмыстарын менің әкем істеп береді. Мені сыртымнан ерке келін деп айтатын шығар деп ойлаймын. Өйткені мен жаңағы Шымкентке ата-енеммен барған кезде Ердостың туысқандары жиналған жиындарда мен көп жұмсай бермейді, алыстан келді, басқа қаладан келді деп маған керісінше сый құрметтерін көрсетеді. Сол жағынан ерке келін деп айтуы мүмкін. Мен сыртымнан былай ата-енеме қызметте еркеле болай басқа қаладан келдім ғой деп отыра алмаймын. Барынша енем мен атамның жағдайын жасауға тырысам. Барған сайын жоқ нәрселерін түгендеп, ескірген нәрселерін жаңартып беруге тырысам. Ердос қанша жыл болды, ол кісілерді Алматыға шақырып жүр ғой, бірақ ол кісілер өздері тұрғылары келмейді Алматыда. Туған туыстары, дос жарандары, араласатын адамдардың барлығы Шымкентте болғаннан кейін бұл жақта жалғыз не істейміз, бұл жақта араласатын аса адамымыз да жоқ деп, жаққа келгілері жоқ. Алло, ассалаумалейкум, мен келіп тұрмын, сендер шығасыңдар ма? Мен шыға, қазір звондаймын, сөйлейін сөйлейін деп отырмын қазір. Қазір звондаймын, звондаймын. Аха, жерәт. Анау жерәтті көрдің ба? Ахмет? Қазір жерәтті тамақ береміз. Мен Ахметім қорықпайды. Әні, дәкенсі, әні. Молодец. Әні. Әкен тағы да дейін. Әкен яқы тілі ұзын. Ә? Яқы тілі ұзын. Тілі ұзын болады ғой. Тағы бе ұзын кепті. Әні, әні. Қазақ елі енді қазір балапандармен біз осы хайуанаттар бағына келіп, аралап шықтық, біраз қызықты хайуандарды көрдік. Енді бәрін толықтай аралап шықтық деп айта алмаймын. Жалпы енді балаларға қызықты дегендерін ғана көрдік. Жалпы сендер ұнады ма? Иә. Маған да қатты ұнады. Жалпы енді бақыт деген осы, бақыт деген бала шағаларының
балапандарының қасында ойнап, күліп, осы кісілерінің қасында бірге жүруде ойлаймын. Мен үшін бақыт деген осы ағайындары. Сіздер де бақытты болыңыздар. Әрқашанда бақыттың құшағында шалқып, балқып, өмір сүре беріңіздер.